O'ynaymiz va? Ya. Bugun sabaqda bari tugul qo'y. Ya. Ular bo'lsa uy жұмысынан бастайық. Uyga qanday topshirma beriladi? Maytadi. Qolgani 6-cı topshirma bağa beru. Bağa beru satысы, ya'ni anasini sağıngan bala әңгімесі бойынша өзіміздің бағамызды жазып келу. Попс формуласы бойынша, ya? Жақсы. Дайын оқушылар бар ма? Тамаша. Қане әйгерімді тыңдайық, бәріміз бағалаймыз. Жарай ма? Бірінші сөйлем. Менің ойымша Сержан анасын қатты сағынған. Екінші сөйлем. Себебі мен оны былай түсіндіремін. Күміскүл Сержанның анасы оны туыстарының үйіне тастап кеткен. Сондықтан Сержан оны қатты сағынады. Үшінші сөйлем. Оны мен мына фактілер мен мысалдармен дәлелдей аламын. Күміскүл тұрмыс құрып одан ажырасып кеткен. Және ол Алматыдағы базарда жұмыс істейді. Тұрмыс құрған себебі оқуға түсе алмай қалды. Соңғы сөйлем. Осыған байланысты мен мынадай қорытындыға келдім. Әр бала анасымен болу керек. Өте жақсы. Жақсы. Қане бағалайық. Өте жақсы деп бағалайсыздар, ya? Жақсы, отыра қойайық. Ал үшінші қатардан қалдыру. Ал толғанай оқи қой. Менің ойымша анасын қатты сағынған Сержан Есмағамбетпен Алматыға барып, анасын көргісі келіп тұрды. Себебі мен оны былай түсіндіремін. Сержан анасын біраз уақыт көрмеген. Ол сол себепті анасына арнап, анасын сағынғанын білдіріп, өлең айтады. Оны мен мына факторлермен, мысалдармен дәлелдей аламын. Есмағамбет Сержанны Алматыға барасың ба деді. Сержан иә барамын деп айтты. Ол анасын көру үшін иә деді. Осыған байланысты мен мынада қорытындыға келдім. Есмағамбет баланың көңілін қалдырмау үшін оны Алматыға алып кетуді шешті. Қанша қалай бағалаймыз, балалар? Өте жақсы. Енді үй жұмысын қорытындыладық. Қазір біз сіздермен бірге бір ән тыңдайық. Бұл ән кім туралы? Бұл әнді не үшін қойды деп ойлайсыздар? Бүгінгі тақырыпта әже туралы деп ойлаймыз. Қайсы тақырып деп ойлайсыздар? Тақырыптың аты? Әже қайда, ya? Бүгінгі жаңа тақырыбымыз, яғни Нұрдәулет Ақыштың нағыз әже қайда әңгімесі. Дәптерлеріңізді ашып, ал балалар, мінекей біз енді осы нағыз әже қайда әңгімесі бойынша тапсырмаларды орындаймыз. Мен қазір мынадай 3 деңгейде тапсырма беремін. Бірінші қатарға әже деген сөзге тән сөздерді тірек сызбаға жазасыздар. Яғни әжеге тән қасиеттерді тірек сызбаға түсіресіздер. Жарай ма бірінші қатар? Ал екінші қатарға мен жеке жұмыс бергім келіп отыр. Әжемізді бәріміз жақсы көреміз ғой? Менің әжем деген тамаша тақырыпқа шағын ғана эссе жазасыздар. Қане жаза беріңіздер. Ал үшінші қатарға 5 жолды өлең құрастырып білеміз ғой, ya? Біз осы кезге дейін қаншама сөздерге 5 жолды өлең құрастырдық. Олай болса, әже сөзіне де 5 жолды өлең құрастырып көрейік, ойласа отырып. 5 минут уақыт жететін шығар. Ал, іске сәт. Қане балалар? Жазамыз әжеге тән қасиеттерді. Көрсетейік.
Tetik balalar tez meyrimde deb aytasizlar. Voy jarasizlar. Өте дұрыс. Еркелетеді, ертек айтады. Тыңдар. Қайсар әже, нағыз әже, қамқор әже, жанашыр әже, мейірімді әже, ақылды әже. Әжеге тән барлық қасиеттерді айтты деп ойлайсыздар ма? Жоқ. Қалып қойды, иә? Жарайды, олай болса шапалақ әдісімен бағалап жіберейік. Енді келесі бізде жеке жұмыс еді. Екінші қатардан кім болды жазып, эссесін. Әлі аяқтай алмай жатыр екен. Үшінші қатар 5 жолды өлеңді. Қане қорғай қылықтардан, қане Ақмарал ең алғашқы болған екен. Тыңдаймыз. Мен әжемді қатты жақсы көремін. Өйткені әжем ақылы және мейірімді. Менің әжем маған қызықты әңгімелерді айтады. Мені еркелеткенде мен өзімді жақсы сезінемін. Мен үшін әжем өмірдегі қымбат жан. Маған әжем қатты ұнайды. Тамаша. Жақсы. Тағы мен оқиын дегендер бар ма? Жансая. Менің әжем атақты. Ең нағыз әже ауылда сүттен айран қор, кілегей май жасайды. Мен әжемді жақсы көремін. Әр бала өз әжесін жақсы көреді. Аналар өз анасын, яғни біздің әжемізді жақсы көреді. Әжеміз бізге жаман болсын деп ақыл айтпайды. Әже бізге ертегі айтады. Әжеміз бізді жақсы көреді. Тамаша. 5 жолды өлеңін дұрыс құрады ма көрейік? Бірінші әже, екінші мейірімді. Әже кім? Қандай сөз тағы ол? Ол зар есім. Екінші сын есім, мейірімді ақкөңіл. Үшінші етістік, ертегі айтады, еркелетеді. Төртінші төрт сөзді сөйлем. Әже өте мейірімді жан. Оның синонимі апа. Апа, жақсы, жарайды. 5 жол өлеңде кемістігі қай жерде? Етістік неше болу керек еді? 4 ма? Үшінші жол. 3 етістік болу керек еді. Шапалақ әдісімен бағалау керек. Тағы етістік қосу керек еді. Алар енді бүгінгі сабағымызды рефлексиялық шеңбер атты кері байланысымызбен аяқтайық. Мен мынандай сұрақтар қоямын, сіздер жеке жауап бересіздер. Сабақ барысында көңіл күйіңіз қандай болды? Өте тамаша. Тамаша ма? Неліктен? Бүгінгі сабағымыз қызық болды дейсіздер. Бүгін не білдіңіз? Әженің қымбаттылығын білдік дейді, иә? Әже туралы әңгімемен таныстық па? Қазіргі әжелер мен бұрынғы әжелердің айырмашылығы бар ма екен? Бар, иә? Сабақта қатысуларыңызды қалай бағалайсыздар? Өте жақсы. Бәріңізді жақсы бағалайсыз ба? Жақсы бағалайтындар бар ма? Бар. Орташа бағалайтындар? Бар. Жақсы. Сабақта қиындықтар туылды ма? Қандай қиындықтар туылды? Нұрғазы, сабақта қиындықтар туылмады ғой? Жоқ. Сабақ аяғында көңіл күйіңіз қандай? Жақсы. Неліктен? Бүгінгі Тақырыбымыз қызықты, мазмұнды әжелер туралы болды, иә? Жақсы. Бұлай болса, бүгінгі сабағымызды аяқтаймыз. Сау болыңыздар.